Халыққа қызмет етудегі жаңа форматпен танысу. Бүгін осындай атаумен мемлекеттік қызмет көрсету жәрменкесі өткізілді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігі Бас Қазақстан облысы бойынша департаменті қызметкерлері халыққа қызмет көрсету орталығымен бірлескен шараға жоғары оқу орындары және колледждердің студенттері қатысты. Шара барысында жаңа талап мемлекеттік қызмет мектебінің тыңдаушылары ашыға кімдік, Смарт Орал және мамандандырған қызмет көрсету орталығымен танысып мемлекеттік қызметтерді алудың тәртібі түсіндірілді. Мемлекеттік қызмет көрсету жәрмекесі аясында 100-ге жуық азамат Орал қаласының жұмыспен қамту, жер қатынастары, сәулет және қала құрылысы, тұрғын үй, білім беру, ауыл шаруашылығы тағы да басқа мемлекеттік қызмет көрсететін мекемелер өкілдерінің көмегімен түрлі кеңестер алды. Бұл мемлекеттік қызметтерін 90%-ға сандық технологияға ауыстыру жөнінде тапсырма берілді. Елбасы бүгінгі күні облысымызда 70% мемлекеттік қызмет түрлеріне ауысты. Ендігі міндет біздің бұқара халықты осы мемлекеттік қызметтерін сандық технологиялар арқылы алуға үйрету. Яғни мына электрондық цифрлы қолтаңба арқылы және мына Telegram бот, ұялы телефондар арқылы, MGov бағдарламалы арқылы осындайды алу. Сонымен қатар шараға қатысушы болашақ мамандар халыққа қызмет көрсету бөлімінің жұмысымен де танысып, сауалдарына дәйекті деректер мен жауап алуға мүмкіндік туғызылды. Жәрмеке барысында цифрландыру және ақпараттандыру саласындағы жобалармен де танысты. Азаматтар арнаған үкімет мемлекет корпорациясында жалпы 694 қызмет түрі көрсетіледі. Сол қызмет түрінің 608-і электронды форматта көрсетіледі. Бұл дегеніміз беріліп отқан қызмет түрлерінің 90%-ға жуығы жаңа цифрландырылған түрде көрсетіліп жатыр. Сонымен қатар біздің корпорацияда негізінен 694 қызмет түрінің 642-сі бұл жаңағы біздің корпорация арқылы көрсетіледі. Сол қызметті жалпы біздің 52 қызмет беруші жаңағы уәкілетті орган қызметін көрсетіп отыр. Өткен жылдан бастап Орал қаласында жаңа талап мемлекеттік қызмет мектебі ашылып жұмыс жасап тұр. Онда жоғарғы оқу орындарының студенттері тәлім алып, қосымша тәжірибелерімен алмасады. Бұл жолғы жәрмеңкеде осы мектеп тыңдаушылары да қатыстырылып, мемлекеттік қызмет көрсетудің жұмыстарымен қанықты. Осы бастан мемлекет қызметшілердің қалай жұмыс атқаратыны және болашақта мамандығын таңдауға осы бастан көмектесе, ойланса, яғни бұл маған керек пе, керек емес пе деген сұрақтар өз-өзін, яғни біздер тілек болғаннан, жаңағыдай студент болғаннан кейін неше түрлі ойлар мазалайды. Осы ойларына, осы бастан сауалдарына өздеріне жауап алар болса, алдағы уақытта өзінің мықты маман болып шығуына көп үлесін тигізеді деген ойдамыз. Өткен жылы облыс бойынша ақпараттандыру саласында курстар өткізіліп, 23 мыңнан астам адам біліктіліктерін жетілдірді. Бүгінгі таңда 190 мемлекет қызмет көрсетудің 137-сі электрондық форматта атқарылатын көрінеді. Ұлықпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.